жеті орындық автомобильдерді жүді жақсы көрем. Үш қатарлы әрі кроссоверлер лигасына тағы бір ойыншы келді. GAC GS8. Тоқта. Ассаламу алейкум баршаға. Анықтап өтейін, бұл жақ емес. GAC дегенім жоқ. GAC. Кейбіреулерге айырмашылық жоқ шығар. Бірақ сіздер олжа соқасы не үшін көресіздер? Сол айырмашылықты білу үшін ендіше бастаймыз, бәрін көрсетем, түсіндірем. Бүгін Toyota өндіретін Қытай маркасы туралы айтам. ГАК-тың мағынасы Guangzhou Автомобиль Групп. Guangzhou-да тек қана Adidas пен Nike-тың кроссовкаларына тігілмейді. Қытайлар автомобиль де жасайды. Кезінде бұл компания паровоз өндірген. Мемлекет билігі автомобиль тапшылығын қысқартуға бұйрық бергенде спокойно көлік жасай бастады. Білесіз бе, ненің арқасында қиындық туындаған жоқ? ГАК пен кооперация құруға ұмтылған компаниялар көп. Mitsu, Honda, Toyota кетік бірге жұмыс істейік деді. Мысалы, қытайлық Accord, Outlander және Camry-лердің барлығы ГАК зауытында жасалған. Әңгіме Camry жайында емес, GS8 туралы айтып берейін дегем. Бұрынғы паровоз зауытында жасалған модель ГАК-тың локомотивіне айналды. Бұл нағыз флагман. Назарыңызда GS8-дің екінші буыны. Ұзындығы 5 метрге жуық. Үш қатар, жынды дизайн, бір жағынан консервативті, бір жағынан секси. Түсініксіз сезімді қалдырады. Хромдалған шамдары мен шырақтары жеңімпаз көзі деп аталады. Жаңартылған Sorento мен карнивалды қатты еске салатын тұстары бар. Алайда GS8 дәл осы дизайнмен 2021 жылы пайда болған. Сол себепті кәрістерден көшіріп алып деп кінәлауға болмайды. Ерекше фактуралы жылтыр радиатор торы, алдыңғы бампер хоккейшінің клюшкасы тәріздес қапталдық молдингілермен, артқы бампердің формасы агрессия беріп тұр. Алдыңғы панельдегі дәу монитор бірден көзге түседі. Саймандар панеліндегі жазулар жақсы оқылады екен. Жұмсақ эко-былғары, жылтыр және ағаш текстуралы пластикті байқадым. Мына селектор интрегінің рөлін атқаратын гауқартасты көрдіңіздер ме? Жақсы орындалған. Физикалық батырмалар саны минимумға жеткізілді. Пуш-старт батырмасы, электронды тұрақ тежеуші, автохолд, 360 камерасы және паркинг ассистент. Драйв мод бар. Толық жетектің арқасында стандартты үш режим бар ғой. Эко, комфорт, спорт деген сияқты. Оған сноу, сэнд және мут қосылды. Телефонға екі орын бар, сол жақтағысы телефон қуаттайды. USB порттар классика бойынша төменде орнатылған. Консольдің алдыңғы жағында үш батырма, оның екеуі климат контрольға қатысты. Біреуі авто режимін қосады, екіншісі тек қана алдыңғы терезені жылыту жүйесіне жауапты. Орталық дисплейдегі машинаны көрдіңіздер ме? Оны айналдырып, жылдам пәрмен мәзірін ашуға болады. Бір батырманың көмегімен барлық терезелерді ашамыз. Хоп-мынау. Бір батырманың көмегімен барлық әйнектерді жабамыз. Сондай-ақ, жекелей бір терезені ашу мүмкіндігі бар. Мінекей. Мынау енді сегментте сирек кездесетін опция. Орындықтың төменгі секциясы ұзарады. Мультируль европалық дизайн стилінде жасалған. Вау, бриллиант жарықтар. Төбесі қараланған, дәу панорамалы шатыр. Жалпы автомобильде кореялық брендтерді еске салатын дүния көп. Мысалы, орындықтары Kia мен Hyundai сияқты ыңғайлы. Және Genesis, Kia, Hyundai-дің кейбір модельдер секілді батырманың көмегімен жылжытылады. Че там, динамикасын тексеріп жіберейік. Хоппа! 9 секунд. Әдемі көрсеткіш. Жаман емес, 2,5 литрлі атмосферлі барлық кәрістерді нағылаткен. Капоттың астында тағы да вариатор мен полторашка деп ойладыңыздар ма? Жо-жоқ, мұнда классикалық 8 сатылы гидротрансформаторлы автомат. 231 ат күшіне қуатталған 2 литр турбо, 4 V-ді. Мотор озық, заманауи. Евро 5 стандартына сай, сондықтан жақсы май мен сапалы бензинді қажет етеді. Қазір екінші қатар, сосын үшінші қатар туралы сөйлеймін. Расын айтқанда, жігіттер, салон материалдары топ. Вообще әңгіме жоқ қой. Үшінші аймақ климат контролін басқару блогы осында, шағын экраны бар, екі USB Type-A және
премиалды Alpine аудио системасы. Үшінші қатарда салмағы 90 келі шапан келген странный қазақ сиіп кетті. Білесіздер мен енерсеге таң қалдым. Үшінші қатар орындығы электронды реттірет қараңыздар. Үш қатарлы GS8-дің компоновкасы артқы орындықтар көтерілгеннің өзінде шағын чемодандарды орналастыруға мүмкіндік береді. Мұнысы ұнады, Highlander-ге ұқсаттым. Жолақта ұстау, аралық бақылау, жол белгілерін оқу сияқты актив қауіпсіздік жүйелер істеп тұр. Худ дисплей, яғни проекциялық монитордың жазулары өте ірі, қытайша жасалған. Қытайша жасалған дегенде Қытай әріптеріне меңзеп тұрғаным жоқ. Шика. Өте ірі әріптерді көріп тұрғанда, саймандар панелінде низкий давление в шинах деген жазу үнемі шығады. Алайда көрсеткіште бәрі жақсы. 2-3, 2-3, 2-3. Алдыңғы оң жақ датчигі ұрсып атыр. Қытайлардың бір ауруы бар. Үнемі дөңгелек қысымын бақылаған жақсы көреді. Және бұл ақпарат негізгі ретінде шығарылады. Ал маған ол не керек? Шынтақ тіреушке сүйеніп, жантайып отырғанда дәу капотты көресің. Құдды бір жолталғымайтын көлікке мінгендей. Алайда, айта кетейін, GS8 рамалық көлік емес. Бұл көтеруші шанақтық конструкциялы кроссовер. Аспасыста классикалық, алдында Макферсон, артында көп интерект аспа. Мен үшін софты орташа, ал графикасы нашар. Арзан қытайлық планшеттік секілді. Эксплуатация кезінде қиындық тудыратын мәселелер бар. Мысалы, жүріп бар жатып, жылдам рөлді жылыту функциясын қосқың келсе, оны іздеуге тура келеді. Қайда кетті дейсіңде, барлық батырмаларды басып шығасың. Сөйтіп, қайдан табасың? Қайдан іздейсің? Мына жақта таптым. Қанша уақыт кетеді? Техникалық мінездемесінде автомобиль 100-ге 12,5 литр тұтынады деп көрсетілген. Реалда 13 боп шықты. Жаман емес. Айтылғанын қатты алыстамады. Жалпы Kia, Sorento, Hyundai Santa Fe, Exit VX-тің лигасында ойнаған қиын. ГАК бағасымен қызықтырады. Мысалы, 3 қатарлы палисадты максималкасы 28 миллион теңге тұрса, GS8-дің бастапқысы 20, максималкасы 23 сұрап тұр. Таңдауға 4 комплектация ұсынылған, 20 лям тұратын базалық GLD, 6 қауіпсіздік жастығы, 3 аймақтық климат контроль, ESP, электрожетекті орындық, 19 дюймдығы дисклер және тағы басқа. GT жиынтығы 21 миллион 190 мың тұрады. Техникасы қызығырақ. Адаптивті шамдар, панорамалы шатыр, медиа-система экраны 14:6, штаттық видеорегистратор, 360 камерасы, адаптивті круиз-контроль, амбиент жарықтары, 20 дюймдық дисклер және тағы басқа. GX-ке тізенің қауіпсіздік жастығы қосылды, ауа сапасының датчигі бар, позицияны есте сақтап, түрлі бағытта реттелетін орындығы бар. Сондай-ақ, түрлі электронды ассистенттер және проекциялық дисплей, ал аудио системасы Alpine, құны 21 миллион. GX Plus-та жаңағы айтылған дүниеге сәлем беретін оптика қосылады. Салонға артық дыбыс кіріп жатқан жоқ, яғни дыбыс изоляциясы қанағаттандырарлық. Алайда жылдам старт кезінде турбоямаға түсіп барып, жылдамдық алатынын байқадым. Бұда VX-тегі секілді 2 литр турбо, және толық жетекті іске қосатын BorgWarner муфтасы. Алайда басты айырмашылығы трансмиссиясы, екі дымқыл ілінісуі бар, жеті сатылы робот немесе вариатор емес, жапониялық айсин. Достар, осыған дейін қолданыста болған, жүрген қытайлық автомобильді қолдан сатып алу қауіпті деп есептеймін. 1-2 миллион үнемдеме қойыңыздаршы, одан да жаңасын алған жөн. GAC GS8-дің гарантиясы 5 жыл немесе 150 мың шақырым. Жаман емес, Қазақстан нарығындағы су жаңа модель туралы шолу осындай болды. Арнаға тіркеліп лайк басыңыздар, пікір жазыңыздар және сілтемесін чаттарда таратыңыздар. Келесі жүздескенше аман сау болайық.